Павлодарда бокстан Қазақстан чемпионаты аяқталып, ұлттық құраманың қатарына қосылған былғары қолғап шеберлері белгілі болды. Ең жеңіл салмақта Теміртас Жүсіпов топ жарды. 52 келіде Азамат Исақұлов ел чемпионы атанса, 56 келі салмақта Қайрат Ералиев өз мықтылығын дәлелдеді. Шығыс қазақстандық Әділет Құрметов 60 келіде жеңіске жетті. 64 келіде Бекдәулет Ибрагимов алтын медальға ие болды. Жаңа салмаққа ауысқан Абылайхан Жүсіпов 69 келіде қарсыластарын түгел ұтты. 75 келіде Әбілхан Аманқұлдың бағы жанды. Әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы да салмақ ауыстырып, 81 келіде ел чемпионы атанды. Антон Пинчук пен Олжас Боқаев ауыр салмақтарда жеңіске жетті. Әрине, жеңіл болған жоқ. Оңай болған жоқ. Қарсылас көрермендерді қошеметтеп, енді кішкене дух беріп отыр ол жігітке. Бірақ Құдайға шүкір, өзіміздің еңбегімізбен ағайлардың арқасында дайындады бізді. Жақсы дайындалып келдік. Құдайға шүкір, бірінші орын алдық.